Достар, қараңыздар. Сәлем, достар! Иә, бүгін біз сіздерге киндер сюрпризді дегенімізді көрсетеміз. Арнаның бүгін киндер сюрпризден жоғалмай, үйде қалып қалған, жиналған ойыншықтармен көрсетіп, сіздерге обзор түсіретін боламыз бүгін сіздерге. Менде миллион киндер сюрприз. Мына жерге пока сақталғанын жайып қойдық. Үйде шашылып жатқандары бар, машинада қалғандары бар, подарок етіп тастаған, жоғалтып тастағандары тағы да көп. Бірақ қазір өзінде қалғандары, осыған обзор түсірейік сіздермен бірге, иә. Давайте қазір мен сізге жақындатып камераны көрсетемін. Всем привет тағы да. Так, пойдем. Ну-ка. Міне, Аруназдың осындай коллекциясы бар, иә, Аруназ? Коллекция. Осындай коллекция Аруназда. Черепашка. Ну-ка, кәні, тоқта. Увеличить етіп көрсету керек па? Мынаны давай штативтен шешіп алайын телефонды. Енді көрсетейін. Бірінші былай көрсетіп шығайын. Қараңыздар, мынау детальдары жоғалып қалған, дұрыс табылмағандар. Қараңыздар. Синий трактор. Машинка. Еще мынандай докторские одежда. Осындай. Еще новогодний. Что? Кән, новогодний. Ух ты! Тағы қандай бар, көрсетші. Тағы? Не бар екен, көрейік, давай. Менде еще мынандай милашка. Котик. Милашка. Осындай котигі бар, милашка. Да, еще. Сосын собачкаларың бар екен еще сенің, иә? Аха. Ну-ка, көрсетші, Аруназ, собачкаларыңды. Міне, менде екеу собачкаларым. Екеу ма, точно? Одан да көп сияқты собачкалар сенде. Так, міне, мынандай собачка бар. Айта. Жанына қойып қою керек. Давай, жанына қойып қояйын. Опа, бұл не, ана қандай мультиктің собачкалері ана екеуі? Білмеймін. Білмейсің ба? Аха. Ұмытып қалдым. Ұмытып қалдың ба? Аха. Сосын қараңыздар, мына жақта осындай животныйлар бар, иә. Міне, мынандай екеу екен бізде одинаковый. Сенде мынандай жираф. Медведь бар. Маша Жираф. Медведь. Осындай Маша екеу. Медведь. Осыны көрдіңіздер ма? Мен Мынау осыны Маша. көрдім вообще. Сенде бір Маша ма? Тағы да бір Маша көрген сияқты едім жаңа бір жерде. Только бір Маша ма? Білмеймін. Міне, Маша и Медведь. Иә. Міне, қараңыздар. Маша Медведьтің еще сенде мынандай несі бар екен, Нара, волк бар екен мынандай. О, иә, иә. Осындай волк, міне. Машинасы да бар. Волктардың. Осындай волк и вот Маша. Аха. Сосын, так, мында Ей, қойып Маша қояйық. Медведьтің зайцы, қараңыздар. Қане? Иә, Маша и Медведьтің зайкасы еще, точно. Еще тағы не бар сенде? Мен оны көремін, Маша Медведь арасында. Арасында. Бір кірдім, осындай осындай сериясын қазір көрсетемін. Жаңа ниндзя ма? Міне, мында қойдым. Иә, иә. Осы. Ниндзя. Иә. Маша Медведьтерді давай Бірге қойып жанына қояйық. қояйық. Давай, жанына қойып қоямыз. Так, мынаны көрсеттік, бөлек қояйық. Мынандай щенячий патрульді бөлек қояйық. Мынаны көрсеттік, мынау собачканы да көрсеттік. Мынау Гринфилд деген мысықты білесіздер ма сіздер, достар? Иә. Мынандай мысықтың киносы бар. Бургер Кингтан ба? А, Бургер Кингтан? А, бұл киндердан шықпады ма, не? Жоқ. А, мен бұны киндердан шықты деп ойлап қалдым. Онда бұны бұлай алып тастайық. Мынау сенде дәу киндер жеп едің ғой бір рет. Иә. Содан шыққан еді, иә, крутойский. Дәу киндер. Мен жақсы көремін дәу киндер. Гигантский. Гигантский, но ол қымбат тұрды, иә. Мынау ойыншығы осындай шықты, иә, кішкене размері үлкендеу ойыншық қана шықты, иә. Там Так. мынандай побольше менде. Бір күн хотя бы алып беріңдерші дедім, иә. Новый годтың мынандай еще ойыншығы бар екен Аруназда, мынандай крутой очкимен, қараңыздар. Крутой. Көрінбей жатыр ма, фокус көрсетілмей? Вот осындай. Еще мынау. Смотри, еще новогодний мынандайлар бар екен. Так, новогодний мынандай бар, снежок. Сосын новогодний мынандай, новогодний еще мынандай бар Робот екен. Сияқты. Робот сияқты, давай. Еще мынандай бар екен. А, бұл уже үлкен, үлкен киндердан шығып еді ғой тоже. Иә. Просто оны сен подарок ете салдың. Еще мынандай зайчик бар екен сенде. Так, еще мынандай зайчик бар. Мына зайчиктарды бірге қойып қояйық. Менде көп зайчик бар, немене бар. Собачка бар екен мынандай. Тағы да собачка. Еще тағы бір зайчик бар ғой сенде, Нара. Зайчик көп екен бізде. Ей, мына кошка ғой. Кошка ма? Аха. А, мен не дедім, зайчик дедім ба оны? Аха. Ой, кошка екен ғой, мама шатасып кетті. Мынау смурфик еще Новый год елестетеді маған ше. Иә. Жанына Новый годқа қойып қояйық. Әдемі. Әдемі екен собачка. Милашечка. Мынандай детальді да жартылай табылмай қалған обезьянасы бар екен. Какашечка. Кәні? Какашечка. Какашечка. Милый какашка ғой мынау. Иә. Мен түсіп қойдым. Так, мынандай бар екен еще робот. Аха. Робот па, скалолаз па, кім мына? Ана бере салшы. Қайсысын берейін? Котикті. Котик. Міне, мында тағы бір котик бар екен. Ого, игай. Еще бұлардың ключиктары бар еді ғой. Я ключик міне қазір көрейін. Так, так, так. Так, так, так. Ана ключиктар. А, міне, тағы да бір котик. Екеу екен одинаковый котик сенде. Бұл сырға ғой. Сырға сияқты ма? Аха, мына жағында мынандай бар. Кілтпен ашасың, иә? Бір нәрсені құлыптап қоюға болады екен. Иә. Прикольно. Күшті, иә. Аха. Істеп қойсам болады. Еще мына жағы ашылады екен ғой. Мен білмеппін. А, құлыптап қойшы, жабылады сосын. Құлыптап қой. Ну-ка, ашып қойшы енді. Қалай істейді? А, дұрыс құлыптанбай қалған ғой. Құлыптасаң ашылмайды анау. А, енді көр. Ладно, ничего страшного, оны просто дұрыстап құлыптау керек. Еще мынандай одинаковый мынандай фигуркалар бар екен. Осындайдың еще сенде үлкені болып еді ғой, білесің ба? Мынандай бар. Мынандай менде үшеуі бар. Маскамен. Сосын мынау кім еді, ана қыздың аты? Мынау қыздың аты кім? Кажется, олень. Так. Олень. Оленьге ұқсап тұр ма саған? Әдемі бірақ, иә? Әдемі, иә. Қараңыздар, мынандай маған мынандай девчонка ұнайды. Девчонкаларды көрсеттік. Давай, девчонка көрсеткен жерді көрсеткен жаққа қояйық. Еще мынандай девчонкалар бар екен сенде, қара. Мынау осындай күшті Эльзаға девчонка. Ұқсайды екен, иә? Эльзаға, Эльза ма, Эльза ма, қандай? Сенде ұқсайды. Сосын еще мынандай медик қыздар бар екен, врач, доктор. Біреуінің шашы жоқ, біреуінің шашы бар екен, одинаковый. Иә. Сосын мынандай бар екен Тоқыр тағы да бас. Робот. Тоқыр бас екен мынау, мынау шашы бар қыз екен. Давай оны да мына қыздардың жанына қосайық. Ойбай, ойбай, әдемі. Мына жақта сенде тағы да, а, кілттеріңді сен мында қоймадың ба? Кілттің жанына. Так, енді не қалды мына жақта? Животныйлардан. Мына не, қорқынышты түрі? Мынау не, достар? Сіздер білесіз бе мынау не екенін? Мен білмейді екенмін даже. Не? Не, бақшы? Не мен біле? Не ұқсайды мынау вообще? Ол деталь жоғалып қалған ғой. Мынау күшті екен мынау. Ниндзяго деген сияқты. Мәссаған. Қараңыздар. Скейтборд. Андай зайчик тағы да бар екен сенде, смотри. Зайчик бар. Қараңыздар, достар, мынандай деталі жартысы бар, жартысы жоқ нелер көп екен бізде. Птичка. Қайсы? Точно жабыса ма? Жоқ, жабыспайды. Бір күні ше мен бір жылы ше мен деген шкафқа жабысып қойып жабысып көрдім да, жабысып қалыпты. Қой оны. А, давай дальше обзорды тез тез түсіріп тастайық. Мынандай ключикпенен собачкасы бар екен еще. Мынандай. Бұл, кажется, киндердан шыққан. Киндердан шыққан. Сонда сенде мынандай ключикпенен нешеу болды? Екеу болды ключикпенен. Сосын, ой, мына қара, мынандай Мальдивыда осындай рыбкалар болды ғой. Да, ашылмайды екен, құлыптап қойдық екен. А, Мальдивыда мынандай рыбкалар болған еді ғой, қара. Осындай рыбка бар екен сенде. Еще как будто Египеттегі сияқты. Египетте де бар, дұрыс айтады Аруназ. Сосын мынандай бар екен. Бұл не, достар? Атын білсеңіздер, комментарийға жазып кетіңіздер. Гепард дей ма, бұны не дейді? Немене, білмеймін мен атын тоже. Мен де білмейді Мынаны екенмін. Мынаны мына жаққа қойып қояйық. Мына қара, мынандай морж ба, анау не мынау? Сладкий ғой мынаның түрі. Ой, қараңыздар, сладкий такой. Милашечка. Мило. Русалка сияқты екен аяғы, иә? Иә, русалка сияқты. Мәссаған, сен мынандай крутой ат бар екен, қараңыздар, достар. Роблокста сондай аттар бар. Роблокста осындай аттар бар ма? Еще мынау не? Бабочка, қараңыздар. Бабочка, қане? Только ол кольцо болып еді менің. А, Кольцо. Кольцо. Кольцо жасауға бола ма? Сосын мынандай не бар екен? Түлкі ма, бір нәрсе. Қалған. Мынандай бар екен, ящерица. О, ящерица. Мәссаған, мынандай бар екен. Мына адамның түрін қара. Қызық қой. Мынау не, мынау не? Милашка. А не, мынау басы күшті қимылдайды екен. Чүк, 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 чүк деп. Так, тағы не бар? Балапан. Бала, бала, бала. Бала, балапан. Так, и мына қара. Мындай. Достар, сіздердің араларыңызда осындай жақсы көретіндер бар ма? Мынандай ойыншықтарды. Мынау «Странные дела» дей ма? Қандай бір кинодан. Ой, ой, еще мынандай сенде бар екен жабка, жаба. Мынандай жаба бар. Жанына қойып қояйын. Ол мамасы. Еще смотри, мынандай жаба бар екен. Ол мынау деген старший, мынау бөпесі маленький, анау мамасы. А, күшті ғой сенің ойыншықтарың. Мына қара, еще мынандай осындай біреу бар и мынандай бар. Басқа жоқ па? А, динозавр, еще мынандай динозавр бар. Мынау деген малышкасы, анау старший, анау Еще мынаны да жандарына қосып қоюға болады екен, иә? Иә, олардың подружкасы мамасы. А басқа жоқ па ішінде динозаврлар сенде? Болды ма? Мынандайлар бар да, қосып қоямыз. Ол динозаврға жатпайды ау. Ящерицаның жанына мынаны, ящерицаны қосып қоямыз ба былайынан? Бірге тұрсын. Так. Қараңыздар, секрет мөлдір. Су шығады екен. А, Кәдімгідей тебеді екен. Шелі ме? Так, қараңыздар, достар, сіздерге обзор ұнап жатыр ма? Лайк, подписка басуды ұмытпаңыздар, иә? Аямай. Аямай лайк, подписка жасаңыздар. Еще бізді көргеніңізге келсе.